Құрметті білім алушылар, инвестициялық қызметті басқару пәнінен 5-ші дәрісімізге келіп еттік. Дәріс тақырыбы инвестициялық және инновациялық жобалық талдаудың концептуалды негіздері. 5-ші дәрісте 3 мәселені қарастырамыз. Әр мәселеге егжей-тегжей жеке тоқталып өтейік. Бірінші мәселе инвестициялық және инновациялық жобаны әзірлеудің және алдын ала талдаудың кезеңдері. Халықаралық тәжірибеде кәсіпорынның даму жоспары, бизнес жоспары ретінде көрсетіледі. Ол негізінен кәсіпорынның даму жоспарының құрылымдастырылған сипаты болып табылады. Егер жоба инвестицияны тартумен байланысты болса, онда ол инвестициялық жоба деп аталады. Әдетте кәсіпорынның кез келген жобасы қалай болса да инвестиция тартумен байланысты болады. Жалпы түсінігі бойынша жоба бұл белгілі бір мақсатқа жетелейтін кәсіпорын іскерлігін өзгерту жайлы арнайы ұсыныс. Жобаларды әдет бойынша тактикалық және стратегиялық деп ажыратады. Соңғысының қатарына меншік түрінің өзгерісіне немесе өндіріс сипатының түбегейлі өзгерісін қарастыратын жобаларды да жатқызады. Тактикалық жобалар әдетте шығарылатын өнім көлемінің өзгеруімен, өнім сапасын жоғарылатумен және қондырғыларды жаңартуына байланысты болады. Кәсіпорынның нақты бір жобаға қатысты инвестициялық іскерлігін жалпы реттелуі жобалық цикл түрінде қалыптасады және оның циклін келесі кезеңдерге ие. Бірінші ол жобаның тұжырымдалуы. Бұл кезде кәсіпорынның жетекшілерінің жоғары құрамы кәсіпорынның ағымдағы жағдайына талдау жасап, кәсіпорынның ары қарай дамуына пайда бағыттарын анықтайды. Яғни талдау нәтижесі бизнес идеясы түрінде рәсімделіп отырады. Келесі жобаны дайындау. Жобаны бизнес идеяның бірінші тексерілімнен өткеннен кейін 10 немесе теріс деңгейі сияқты шешім қабылдауға болған Ondan кейін барып оны ары қарай дамыту керек. Яғни жобаның нақты бағыттары коммерциялық, техникалық, қаржылық, экономикалық, институциялық тағы басқалар бірте-бірте нақтылау, жетілдіруді талап етеді. Жобаны сараптау кезеңі ол жобаның жүзеге асу алдында оның білікті сараптамасы, жобаның өмірлік циклін аса қажетті сатысы жүргізу керек. Яғни егер жоба негізінен стратегиялық инвестор есебінен қаржыландырылатын болса, ол инвестордың өзі сараптама жүргізеді. Мысалы, болашақта жобаны іске асыру процесінде ақшасын көп бөлігін жоғарылатудан гөрі, бұл кезде беделді бір консалтинг фирмаға ақшасын кейбір бөлігін жұмсауды қалауы мүмкін. Яғни енді келесі етап бұл жобаны іске асыру. Жобаны іске асыру үшін бұл кезде бизнес идеяның дамуының басты жобасын іске қосу мезетіне дейін толық қамтиды. Бұл жердегі мақсат бастапқы инвестицияны жабу үшін өндірістің ақша ағымдарын жеткілікті тексеру, инвестордан салған ақшаларын күтетін қайтарымдылығын қамтамасыз етуін ойластыра бастады. Келесі кезең жобаның нәтижелерді бағалау. Яғни бұл жобаның сондай орындау процесінен кейінгі жүргізеді. Бұл қызмет түрінің негізгі мақсаты жобаға салынған идеялар, олардың іс жүзінде орындау дәрежесі арасындағы нақты кері байланысты алу болып табылады. Келесі мәселе жобаның коммерциялық орындалуына талдайтын болса, жобалық талдау тәжірибесі жобаларды әзірлеу тәжірибесін жалпылауға және типтік жобаларды атап айтуға мүмкіндік береді. Шетелдік тәжірибеде кездесетін инвестициялық жобалардың негізгі түрлері төменде көрсетілген. Бірінші ол тұрақты масштабқа байланысты бизнестің табиғи жалғасуы ретінде ескірілген қондырғыларды ауыстыру. Ағымдағы өндірістің шығындарды азайту мақсатында қондырғыларды ауыстыру болып табылады. Өнімді шығарудың арттыру немесе қызмет көрсету нарығын кеңейту керек болады. Жаңа өнімді шығару мақсатында кәсіпорындарды кеңейту. Экологиялық жүгі бар жобалары дегеніміз ол инвестициялық жобалар барысында экологиялық талдау жасау қажетті элемент болып табылады. Экологиялық жүгі бар жобалар өздерінің табиғаты бойынша қоршаған ортаны ластаумен әрқашан байланысты болғандықтан талдаудың осы бөлігі барынша қиын болып келеді. Шешуді және қаржы критерийлерінің көмегімен дәлелдеуді қажет ететін негізгі дилемма жобалардың қай түріне назар аудару керек. Біріншіден ол капиталдың шығындарды көбейте отырып қондырғының аса жетілдігін және қымбат түрін қолдануы керек. Немесе ағымдағы шығындарды көбейте отырып аса қымбат емес қондырғыларды қолдану болады. Шешім қабылдаудағы маңыздылығы аса жоғары емес жобалардың түрі не? Ол мұндай жобалар жаңа офис салу, жаңа автомобильді сатып алу және тағысын тағысыларын қамтиды. Саланың пісіп жетілуінің оның даму жағдайының төрт түрін біреуіне жатқызу үшін арқылы қалыптасқан ол эмбрионалдық, өспелілік, пісіп жетілген немесе ескірген деген секілді жоба түрлерін бөлуге болады. Жобаны талдаудың алдын ала кезеңнің соңғы нәтижесі көрсетілген критерийлер бойынша нақты бір кәсіпорын жағдайын белгілеу болып табылады. Яғни белгіленген кәсіпорын
матрицадағы қандай нақты торға жататын білдіреді. Талдаудың алдын ала кезеңі уақыт бойынша ұзақ болмауы керек. Яғни алдын ала кезеңде жасалатын қорытындылар сапалық бағаларға негізделу керек. Соған қарамастан бұл кезең келесі екі себепке байланысты қажет. Стратегиялық инвестормен ары қарай қатынас жасау. Екінші, егер де кәсіпорын басқарушылары талдауға назар аудармаса, онда стратегиялық инвестор бұл жұмысты өз атқарып, оң нәтижелерге келмеуі де мүмкін. Енді маркетинг талдауға келетін болсақ, қағида бойынша маркетинг талдаудың мәні екі қарапайым сұрақтың жауабына байланысты болады. Бірінші, жоба іске асыру нәтижесі болып табылатын өнімді сата аламыз ба деген ой туындау керек. Екіншіден, бұдан біз инвестициялық жобаны ақтауға жеткілікті көлемде пайда көре аламыз ба деген екі өзекті және проблемалық сұрақ туындау керек маркетинг талдау барысында. Соңғы жылдарда статистика мәліметтер бойынша үшінші әлем елдеріндегі фирмалардың банкротқа ұшырауының дәрежесі 80% құрайды. Банкротқа ұшыраудың негізгі себебі ол маркетингтік талдаудың жеткілікті болмауында. Маркетинг талдаудың базалық сұрақтары мынандай болу керек. Мысалы, жоба қандай нарықта фокусталған, халықаралық нарық па, немесе ішкі нарық па деген секілді. Екінші, жоба халықаралық нарық пен ішкі нарық арасында балансты ойластыра ала ма? Егер жоба халықаралық нарыққа бағытталған болса, онда оның мақсаты мемлекеттік саясатты қағидалар шешімімен сәйкес келе ала ма? Егер жоба ішкі нарықта фокус алған болса, онда оның мақсаттары мемлекеттің ішкі саясатына жауап бере ала ма? Егер жоба мемлекеттің саясатымен сәйкес келмейтін болса, онда оны әрі қарай қарастыру қажет па деген секілді сауалдардан тұру керек. Яғни маркетинг жобалы жоспар фирманың басқа да шығаратын өнімдерін бар болумен фирма қызметін ұйымдастырушылық, қаржылық, өндірістік жабдықтау аспектілерін есепке алу керек. Маркетинг жоспар шеңберінде мүмкіндігінше бәсекелестердің әрекеттерін және оның осы жоспарды орындау мүмкіндігінің тигізетін әсерін болжау керек. Нарықтық зерттеу мақсаты тұтынушылардың сұранымын анықтау. Яғни сұраныс пен өнімнің өткізуде талдау келесі сұрақтарды қарастыру керек. Потенциалды сатып алу үшін кім бола алады? Өнімді сатып алу себептері қандай? Сатып алу қалай жүргізіледі? Қандай ақпараттар керек және оларды қалай жинауға болады? Нарықтық құрылымдық зерттеуде мемлекеттік немесе жеке кәсіпорындардың жергілікті ұлттық немесе компаниялардың негізгі анықтауларын бастау керек. Мысалы, міндетті түрде жауап беретін негізгі сұрақтар мыналар болу керек. Берілетін өнімнің нарықтық құрылымға қандай? Берілген саладағы бәсекенің базасы қандай? Бәсекеге ортаға институционалды шектеулер қалай әсер етеді деген секілді сұрақтар мазалау керек. Маркетинг жоспар жобаның құрамдас бөлігі болу керек. Оны жасау кезінде маркетолог келесі сұрақтарға жауап беруі тиіс. Өнімнің қаншалықты жақсы өнделген? Баға белгілеудің дұрыс стратегиясы анықталды ма? Тауар нарыққа ұсынудың дұрыс стратегиясы анықталды ма? Өнімді өткізу жүйесі сатушы мен сатып алушы арасында тиімді байланыс қалыптастыра алды ма? Аралас маркетинг элементтері істі жүргізіп отырған біртұтас маркетинг жоспарға біріктірілді ме деген секілді сұрақтардан туу керек. Қорыта келгенде маркетингтің бөлім жобаларды талдау анықтаушылық мәнге ие. Өйткені жобаның өмірге қабілеттілігін бағалау үшін керекті нарықтық ақпараттарды алуға мүмкіндік береді. Көп жағдайда сапасыз маркетинг талдау нәтижесінде фирма едәуір ақша құралдарын шығындап, жабдықтау мен өнімді өткізу операцияны іске асыруға көп жұмсағанмен ойдағыдай пайда ешқашан жете алмайтын жағдайлар көп кездеседі. Инвестициялық жобаның техникалық талдауына келетін болсақ, міндетінде мыналар жатады. Ол жоба мақсатына көзқарасы неғұрлым сәйкес келетін технологияларды анықтау керек. Техникалық талдауды әдетте кәсіпорынның жеке сарапшылар тобынан мамандары жүргізіледі. Мысалы, басшылыққа олар алу керек. Технология өзінің алдын ала жақсы жағын көрсетілуі тиіс, яғни стандарттар болу керек. Екіншіден, технология импорттық қондырғылар мен шикізаттарға бағытталмауы керек. Альтернативті технологияның ішінен таңдаудың негізгі факторларын технология қолданудың келесі аспектілеріне негізделу керек. Сәйкес масштабтарға, шикізаттық қол жеткізушілік, коммуникация мен коммуналдық қызметтер, технологиялық сатып алулар, ең болмағанда технологияны сату үшін өндірістік серіктес жүргізуі, технологияның жергілікті жағдайларға бейімделуі деген секілді жүктемелік факторлар, экология мен қауіпсіздік, капитал және өндірістік шығындарды есепке алу керек. Бесіншіде, қаржыландыруға талдауға келетін болса, ол инвестициялық жобаның бұл бөлімнің көлемі және еңбек сыйымдылығы жоғары болады. Бұл мәселені түпкілікті қарастыруға жекелеген талдаулар қажет керек. Яғни кәсіпорынның қызметін соңғы 3 жылда ішінде қаржылық жағдайын талдау жасау керек. Инвестициялық жобаны дайындау кезінде кәсіпорынның қаржылық жағдайы талдау жасау отырып, яғни оның
негізгі пайда мөлшері қандай екенін анықтау болу керек. Екінші, экономикалық талдау дегеніміз экономикалық тиімділігін бағалаудың ірілеген процедураларын мынандай түрге қаржылық талдау керек. Экономикалық талдау, яғни қаржылық мәндерді экономикалық мәндерге ауыстыру, ішкі төлемдер бойынша барлық есептерді шығарып тастау, яғни соны есепке алу, жыл сайынғы экономикалық құралдар ағымынан инвестициялық бастапқы көлемін салыстыру, яғни ол нәтижеге байланысты. Институционалдық талдау дегеніміз қарастыру керек. Институционалдық талдау ол инвестициялық жобаны ұйымдастырушы құқықтық әкімшілік тұрғыда қарастыру керек. Алтыншы, тәуекелді талдау. Кез келген нәрсені тәуекелді жағдайда қарау керек. Тәуекелді талдаудың мәні мынада болуы керек. Жіберілген сапасын тәуелсіз болашақтың арқасында әрқашан белгісіз элементтер болады. Яғни кез келген жағдайда біз тәуекелдікке бет бұрған жағдайда банкроттыққа түспейтінізге, егер де инвестициялық жобаның әлсіреген жағдайда тәуекелден қалай шығып кету керек екенін соны жоспарлап отыру керек. Яғни тәуекелді талдау барлық өзгерістер қай жағында болса да есепке алу қажет етеді. Қорыта айтқанда, инвестициялық жоба сонда бизнес жоспар түрінде толтырылу керек. Бизнес жоспарда дәстүр бойынша жоғарыда берілген сұрақтар көрсетіледі, жаңағы айтқандай. Сонымен қатар бизнес жоспар құрылымында осы бөлімнің тақырыптарына қайталануы міндетті емес, және де бизнес жоспарының өмірдің барлық жағдайына арналған стандарттары жоқ екенін ескеру қажет. Инвестициялық жобаның бизнес жоспары бірнеше кезекте жобаның болашақтағы жағдайын шешетін инвестициялық іскерліктің талаптарына қанағаттандыру керек. Яғни инвестициялық жобаның іске асуы нәтижеге жету үшін әрине бизнес жоспары болу керек. Яғни дәрісімізде сіздерге берілетін үй тапсырма, бақылау сұрақтары осы 5 сұрақты талдайсыздар. Яғни сіздер белгілі бір өздеріңіз инвестициялық жоба ойластырып, сол жобаның техникалық талдауы, қаржылық талдау, экономикалық талдау, институт талдау, тәуекелдік талдау түрлеріне талдап шығасыздар. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.